Lipidler bu өсімдіклердің һәм хайуанлардың клеткаларында кең тарқалған, суда ерімей тұғын, бірақ органик ерітушілерде, яғни хлороформ, эфир, бензол, спирт, толуол, ацетон сияқты ерітушілерде еритұғын органикалық бірікпелер липидлер болып есепланады. Липидлер бұл өсімдіктердің вегетатив органдарында 5-15% құраса, ал олардың тұқымларында 70-80% құрайды. Яғни вегетатив органдарында тұқымларына қарағанда вегетатив органдарында аз ғана ұшырасады екен. Липидлердің құрамы, түзілісі углеводларға, айрым биополимерлерге салыстырғанда бұлар құрамалырақ болып келеді. Олардың құрамына дикарнат, спиртлер кіреді, альдегидлер, май кислоталар, азот дикарлары, фосфат кислоталар, углеводлар, аминокислоталар, әп басқа да затлардың қалдықлары ұшырасады бұларда. Көріп тұрғанымыздай, липидлер химиялық құрамына қарай бұлар төмендекше бөлінеді. Яғни майлар, жоғары молекуляр май кислоталар, фосфолипидлер, стерин һәм стеридлер, каротин, каротиноидлар һәм пигментлер, тероброзитлер һәм мумлар болып бөлінеді. Бұл липидлер барлық тірі организмдерінде төмендегі вазифаларды атқарады. Яғни энергетик вазифалар, топлаушы вазифасын, термоагуляция вазифаларын, механик қорғау вазифаларын, каталитик вазифаларын, метаболик, су терегі сияқты вазифаларды атқарады. Липидлер көріп тұрғанымыздай, олар құрамына қарай екі топарға бөлінеді. Яғни акуаэ липидлер һәм құрамалы липидлер болып екі топарға кіреді. Акуаэ липидлер бұлар текарынан екі компонентлі химиялық жақтан спиртлердің май кислоталарыменен пайда қылған құрамалы эфирлер болып есепланады. Бұларға текарынан майлар, мумлар, стеридтер кіреді. Құрамалы липидлерге болса, бұлар көп компонентлі бірікпелер болып, олардың құрамына текарынан спиртлер, май кислоталардан тысқары, азот дикарлары, фосфат кислоталар, углеводлар һәм басқа да кислоталар ұшырап отырады. Бұндан басқа да бұларға фосфолипидлер, гликолипидлер, липопротеидлер сияқтылар өз ішіне алады. Жаңа алдын айтып өткеніміздей, акуаэ липидлерге майлар, стеридлер, мумлар кіреді деп айтып өттік. Енді майлар. Майлар бұл тикарынан табиатта кең тарқалған болып есепланады. Бұл барлық тірі организмдерде, хәтте олар вирусларда да хам ұшырайтұғын екен. Әзіргі уақытта бұл майлардың тикарынан 600-ден артық түрі анықланған болып, соның 220 түрі өсімдіктерден ажыратып алынған. Майлар химиялық жақтан олар 3 атомлы спирт, глицеридті май кислоталарыменен пайда қылған құрамалы эфирлер болып есепланады. Не бұл көріп тұрғаныңыз? R1, R2, R3 бұл май кислоталарының углеводород радикалары болып есепланады. Майлар құрамына тикарынан һәр хилі кислоталар. Олар тикарынан жұпсанлы углерод атомларынан құралған. Бұл кислоталар тикарынан тойынған һәм тойынбаған болып екі түрге бөлінеді. Бұдан басқа да қысқа шынжырлы тақ углерод атомлы май кислоталары да жүта кем ұшырасады бұлар. Бұларға мысал етіп айтатын болсақ, жаңағы құмырсқа кислотасы, уксус кислотасы, соныменен бірге жаңа миөлерден алма, цитрус миөлері, жүзім,
сыйфатлы өсімдіклерде кем мұғдарда ұшырасып отырады. Бұлар соларға қош иіс, мазалы дәм беріп отырады. Өсімдіктер майының құрамында көп мұғдарда тойынған май кесаталар жүда кем ұшырайды. Олар өз структурасында көріп тұрғаныңыздай апуайы байламлар тұтады. Ал тойынбаған май кесаталар болса, төменде көріп тұрғаныңыздай қос байламларды тұтады. Сонымен бірге өсімдіктердің май құрамында тойынған май кесаталардан палминат, лауринат, стеринат сияқты кесаталар көп ұшырайды. Өсімдік майларының құрамында 90%-ке шекем тойынбаған май кесаталары құрайды. Ал майлардың физикалық қасиетлері олардың молекулаларына байланысты май кесаталарына байланысты. Майлардың құрамында тойынған май кесаталары көп болса, олар қатты халда болады. Бұларға мысал деп айтатын болсақ, жаңағы хайуандардың майы, айрым өсімдіктеріміздің майлары кіреді. Олардың еру температурасы жоғары болады, ал сұйық майлардың болса, пас температурада болады. Көпшілік өсімдіктеріміз бар, олардың майлары пас температурада еруінің себебі оларда тойынбаған май кесаталар болады. Мысалы деп айтатын болсақ, айға бағар өсімдігіміз бар. Не осы айға бағар өсімдігінің майының еру температурасы 21 градус болса, олардың құрамында тикарнан 39% олено һәм 46% линолат тойынбаған кесаталарды тұтады. Ал керісінше қатты өсімдік майларынан какаоны алсақ болады. Бұл какаоның майының еру шеңілігі температурасы 34 градусқа тең болады. Яғни бұлардың құрамында тикарнан 35% палметат, ал 40% болса стеринат кесаталары болады. Бұлар тикарнан тойынған кесаталар тұтады. Енді мумлар. Мумлар бұлар тикарнан май сияқты құрамалы болып, олар май кесаталары, ямаса жоғары молекулалы спиртлердің құрамалы эфирі болып есептеледі. Мумлар олар өсімдіктердің, хайуандардың организмінде тикарнан қорғау вазифасын атқарып отырады. Яғни өсімдіктердің пахалары, жапырақтарында жұқа қабық пайда қылады. Оларды микроорганизмдерден қорғау вазифасын атқарады. Мюлерді сақлағанда бұл мумлар тикар рөлді атқарады. Яғни сол жаңағы мюлерімізді, жаңағы сабзаватларымызды мум қабатын жоғалтса, ямаса тасыған уақытта, ямаса сақлаған уақытымызда үлкен жаман тәсір көрсетеді де, олардың жаңағы кеселдену жағдайына алып келеді. Бұдан басқа да мед бар. Бұл медті талхаррелеріміз жинайды. Яғни бұл талхаррелер бұл жаңағы медті жинаған уақытында ұясына әкеліп, сол мумның астында сақлайды. Һәм бұл мумның астында және талхаррелеріміздің личинкалары да раважланып отырады. Көріп тұрғаныңыздай сперматоцит бар, бұл тикарнан хайуан мумы болып есептеледі. Ол киттің терісінен алынған болып есептеледі. Ол тикарнан палмол тетил эфирінен ібарат болып есептеледі. Бұның жаңағы еру температурасы 41-49 градусты құрайды. Талхаррелердің мумында болса, палтеномеретил эфирінен ібарат болып есептеледі. Бұның тикарынан еру температурасы 62-70 градусқа шекем келеді. Таблицада көргеніміздей, пальма терегінің карнаут мумы бар деді. Яғни бұл тикарынан стеротин, метин, тиалин эфирінен ібарат болып есептеледі. Бұл тикарынан карнаут мумының ренелері ашық сары ренде болады. Бұл пальма терегін тикарынан
жапырағын қаплайды, һәм соныменен бірге өсімлікті жаңағы ығалықтан сақлауда үлкен әһәмиетке ие. Соныменен бірге мумлар жақтылық нұрына, оксидтеушілерге, жоғары температураға, һәм басқа да физикалық тәсірлерге шыдамлы болады. Бұлар жаңағы майларға салыстырғанда бұлар қиын гидролизделу қасиетіне ие. Сол себепті де мумлар организмде қорғау вазифасын атқарып отырады. Алма котикуласының құрамында мумлар толық үйренілген болып есептеледі, толық үйренілген бұларда. Бұларда қатты һәм сұйық мумлар делінеді бұларда, алмаларда. Қатты мумлар котикула қабатының үстінде домалақ дәнеше дейміз ғой, сондай формада пайда қылады, форманы пайда қылады. Ал сұйық мумлар болса, котикулаға сіңген халда жайласады. Сонымен бірге котикула мумлары парафин углеводлары, жоғары спиртлер, һәм май кислоталарынан ғибарат болып есептеледі. Бұл таблицада көріп тұрғанымыздай, парафин углеводлары қатты мумда 43% болса, сұйық мумда 23%-ті құрайды. Ал май кислоталары болса, қатты мумда 20%-ті құраса, сұйық мумда 58%-ті құрады. Ал басқалары да таблицада көрініп тұрды. Алма қабығындағы мумда углеводлар 99% наноказиннен ғибарат, жоғары молекулалы спирт фиксациясы 17.2%, тетраказенолды нолдан ғибарат 37% болса, энсокозаналдан 34% болса, октикозанатонолдан һәм 9.6% триакотинеллерден ғибарат болып есептеледі. Бұнда май кислоталардың тикарын палматинат 31.1% құрайды, ал стеоринат болса 27.7% кислоталарды құрайды. Бұдан кейін құрамалы липидлер бұларға тикарнан фосфолипидлер кіреді. Яғни бұл фосфолипидтер көп атомлы спиртлерде жоғары молекулалы май кислоталарды өзінің құрамында тұтатуын эфир деп бұл есептеледі. Ал бұдан басқа да бұларда құрамында фосфат кислота қалдықтарын һәм тұтып отырады. Фосфолипидтерде және қосымша группалар бар, яғни бұлар азот тикарлары, аминокислоталар, глицерин һәм бұлардың құрамында ұшырасады. Яғни сол фосфолипидтер хайуан һәм өсімдіктерде ұшырайды, һәм олардың жаңағы организмдеріндегі клеткаларда мембранасының формалануында бұлар тикар рөлді атқарып отырады. Фосфолипидтер тикарынан фосфолипидтер бұл клетка құрамында биолог-липид комплексі сипатында ұшырасып отырады. Яғни, әр хилі фосфолипидтер құрамына спиртлі һәм азотлы затлардан серин, және этанол амин һәм халин сияқтылар менен бір-бірінен фарқылып отырады. Бұдан басқа да өсімдіктердің құрамында фосфолипидтер бұл төмендегі углеводларды өзінде тұтады. Көріп тұрғанымыздай глюкоза, галактоза һәм де пентоза сияқты нелерді өздерінде, углеводларды өздерінде тұтады. Диққатларыңыз үшін рахмет.